Биыл Жетісу өңіріне 100 мың түп ағаш отырғызылатын болады. Бүгінге дейін «Жасыл аймақ» жобасы аясында 22 мың түп көшет егілді. Аймақ жұрты «Таза Қазақстан» акциясына да белсенді қатысып жатыр. Тазалық шарасы барлық қаламен ауылдарды қамтыды. Таза Қазақстан акциясына Жетісу жұрты жұмыла кірісті. Аулалар, көшелер, саяжайлар сондай-ақ арық атыздар мен өзен жағалаулары да күл-қоқыстан тазартылып жатыр. Облыс орталығына мыңдаған қылқан жапырақты ағаш отырғызылды. Енді 50 мыңдай гүл егілмек. Бүгін мен көгертіп тал егіп атырмыз. Кейінгі ұрпақтарымыз осын саясында демалсын, осын саясында ойнасын деп өзіміз еркімізбен зейнеткерлер қатысып жатырмыз. Атаңнан мал қалғанша тал қалсын деп бұрынғы ата-бабаларымыз айтып кеткен ғой. Сол енді көгертуге ат салысып жатырмыз. Бүгінгі күні бізде облыс бойынша мың ағаш егіліп жатыр. Ол 8 ауданда и 2 қала, Талдықорған қаласы, Текелі қаласында. А Талдықорған қаласында біз кіреберісіне 100 түп ағашты, жаңағы хвойный деревья дейміз ғой, жастар бассейн алдында локациясы өте керемет. Шара барысында облыс аумағындағы мәдени тарихи орындар да назардан тыс қалған жоқ. 200-ден аса ескерткіш маңайы тазартылып, абаттандырылды. Облыс бойынша бізде 226 ескерткіш болса, осы Талдықорған қаласында 29 ескерткіш бар. Бүгінгі таңда аудандарға және де осы қалалық әкімшіліктерге тапсырма, жоспарына тапсырма бойынша осы барлық бізде барлық ескерткіштерді түгел жаңа тазалау жұмыстары, әрлеу жаңа сенбілік жұмыстары жүргізіп жатыр. Өңірде осы күнге дейін 22 мың түп ағаш егілген. Бұл жұмыстар әлі де жалғасады. Жыл соңына дейін Жетісу облысында 100 мың түп ағаш отырғызу жоспарланып отыр. Айта кетейік, тазалық шарасына 700-дей техника жұмылдырылып, 3 мың тоннадан аса қоқыс шығарылды. Меруерт Мұратбек, Мирас Анитов, Жетісу облысынан.